14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мамыздың бүгінгі санында көретіндеріңіз. Алғашқы медициналық көмек. Қарапайым жастықтың тысын ұлттық үлгіде қаптаймыз. Адам өміріне немесе денсаулығына кенеттен қауіп төнгенде, оның өмірін сақтап қалу үшін, немесе апаттың зиянды әсерін азайту үшін қолданылатын қарапайым шараларды біле жүрген әр кезде де пайдалы. Осы ретте маманның кеңестерін назарларыңызға ұсынбақпыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының статистикалық мәліметтері бойынша бүкіл дүние жүзінде жылына 1 миллионнан астам адам жол апаттан, жол көлік оқиғасынан қайтыс болады да. Оның қосымша тағы 20 миллионнан 50 миллионға дейін адам кез келген жарақат алады, иә. Сол кезде куәгер болған адам, иә, дер кезде дұрыс алғашқы көмекті көрсете білу керек. Себебі ол неге әсер етеді? Келешекте адам тірі қалады ма, тірі қалмайды ма? Мүгедек болып қалады ма, әлде тез сауығып кетеді ма? Соның бәрі әсер етеді. Дұрыс көмек көрсете білу керек. Жол апатына куәгер болған кез келген адамның азаматтық борышы алғашқы көмек көрсету. Дей тұрғанмен, өз қауіпсіздігіңізге де мән бергеніңіз абзал. Апатқа ұшыраған адам әртүрлі жағдайда болуы мүмкін. Құрылыстан құлаған, немесе ағаш басып қалған болуы мүмкін. Не жол апатына ұшыраған болуы да әбден мүмкін. Алғашқы көмекті көрсету алдында міндетті түрде дәрігерлер қолғабын киіп алыңыз. Ондай таппаған жағдайда кез келген пакетті қолыңызға киіп алғаныңыз абзал. Жүрек тоқтағаннан кейін 4-5 минут уақытым бар. 4 минуттан 6 минутке. Мен жылдам тезірек массажды бастамын. 30 рет массаж, 2 рет дем беру. Мен мына массаж жасаған кезде, жаңа жүректің насос деді ғой, иә. 15-ші рет басқан кезде ғана ол оттегі миға жетеді. Ол толық айналымнан өту керек қой. Сондықтан мен 30 рет массаж жасаймын, 2 рет дем беремін. Иә? Қандай жылдамдықта мен жасаймын? 1 секундта 1-1,5 рет жасауым керек қой. Иә? Мен мына 30 рет жасағанға менде 18-20 секунд қана кету керек қой. Жүрегіміз қалай соқса, иә? 1 2 3 4 5 минутына 100-120 деп айтамыз. Иә? 30 рет басам, 2 рет дем беремін. Енді қандай ережелер бар бұның? Не жасамасам? Зардап шеккен адам міндетті түрде 8 қатты жерде жатыр керек. Не үшін маңызды? Қараңыздар, ол бір жерде стройкіден құлады, иә? Тыныс алуы жоқ, мен бірде массажды бастадым. Оның астында арматура жатыр. Ол барады да өкпесін тесіп өтеді, себебі мен күшпен басадым. Иә? Жарақат ол қосымша. Сондықтан міндетті түрде ол тегіс жерде жатыр. Тексерді. Егер далада болса, үйде әрине ол онда не болады, иә? Қатты жер деген не үшін маңызды? Мысалы, адам диванда жатып естісін жоғалтып алады, жүрек тоқтап қалды. Мен диванда мына массаж жасасам, қарманы батутта балдар секіреді ғой, мына кісімен бүйтіп секіріп құрылысқа ойнап, ешқандай амортизация дейміз ғой енді, иә, амортизация болмайды. Сондықтан ол міндетті түрде мынандай қатты жерде жату керек. Негізі ереже бойынша мына төстердің ұшы бар ғой, ер адамда мысалы жеңіл, иә, былай, сосын мына төстің төменгі бөлігі. Жобалап үшке бөлген кезде төменгі бөлігі. Дәл ұшына қоюға болмайды, өйткені мына ұшы сынып кетеді төсек. Үшке бөлген кезде төменгі бөлігі, иә, мына төстің сызығы. Енді әйелдің өзінің ерекшелігі бар. Болмаса ол киіммен, мен оның киімін ашып жаңағы төсімді ұшын іздеп отырмаймын ғой, ол сызып алу үшін, иә. Ең оңай тәсіл. Қолымды қолтығына апардым, тіке төсек апардым да қақ ортасын тұрағым. Өздеріңізге көрсеңіздер болады. Бүйтіп қойдым, тігінен төсекке дейін жүрдім, дәл керек жер осы жер. Ең бастысы
мен қолымның алақанымына төменгі жағына салмақ түсу керек. Егер мен бұлай қойып, бүкіл қолымды мен бассам, салмақ бүкіл қолыма түссе, бүкіл қабырғасы мен салмақ шығам. Сындырам деген сөз, е? Сондықтан күш мына жерге ғана түсу керек. Алақанның төменгі бөлігі. 30 рет жасадым. Енді маған не істеу керек? Аузын міндетті түрде тексерем. Бөтен затты мен міндетті түрде алуым керек. Қолым менің қауіпсіздік. Я сақтайды. Енді мен дем беруім керек. Осы үш қадам, я басын шалқайттым, астыңғы жақты аштым, мұрынды жаптым. Нені ұмытпаймын мен? Өзімнің қауіпсіздігім. Ол не деген сөз? Мүмкін ол кісі ашық туберкулезмен ауырып шығар, мен білмеймін. Бет орамал, кез келген ауа жіберетін шүберек болса болды. Шалмаңыз болсын бәрібір, бір қалып қалсын ғой өзі. Салфетка бар енді, мен жауап айтамын. Мұрнын жаптым, басын шалқайттым, жағын аштым. Сосын дем беремін. Дем бергенде мынандай деп беруге болмайды, иә? Өкпесін жазып жібересіздер. Бұған менде бар жоғы 2 минут кету керек. Шеберлікте шек жоқ. Тігінмен айналысу ерекше өнердің бір түрі. Біз бүгін қарапайым жастықтың сыртын ұлттық оюымызды қолдана отырып әрлейміз. Зер салыңыздар. Сәлематсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін біз қарапайым жастықтың тұсын осындай қазақи ою өрнекпен өрнектелген сыртқы қабын қаптауды үйренеміз. Ол үшін біз мына жастықтың тісін, жастықтың өлшемін алып аламыз. Бізде 38 сантиметр, біз 40 сантиметр етіп аламыз. Негізгі матамызға осындай корольдік барқыт қажет. Және де оюымызды сызғанға, оюымызды түсіргенге осы корольдік барқыттың ақ түсін таңдап алдық. Мата мен матаны жабыстырғанға қант, яғни паутинка деп атады. Паутинканы пайдаланамыз. Шетіне сыдырмамен бекітеміз. Оюымызды сызып алу үшін осындай А4 қағазын пайдаланамыз. Біз осындай А4 қағазынан 4 данасын аламыз да, бір-біріне біріктіріп, скотчтап жабыстырамыз. А4 қағазды алған себебіміз оюымыздың 4-7 теңдей болып шығады. Мінекей жабыстырып алдық, енді төртке бүктейміз. Төртке бүктеп болғаннан кейін тағы да бір бүктейміз. Артық жерін қиып алып тастаймыз. Енді біздің мына скотчпен біріктірген жеріміз, ол оюдың ортасы болады да, оюымызды мына бас жағынан бастап сыза бастаймыз. Мінекей оюымызды сызып болды. Енді қайшымен қиып аламыз. Қағазды қозғап алмай, мықтап ұстап тұрамыз. Себебі 4-7 теңдей шығу керек оюымыздың. Мінекей біз оюымызды қиып болдық. Енді осы оюды ақ матаға дайындап қойған паутинка екеуіне бірге жабыстырып қиямыз. Ол үшін бізге арнайы аппарат, кішігірім аппарат керек. Және де сол аппаратсыз, егер де үйде жоқ болған жағдайда, қайшымен қиып алуға болады. Біз енді оюымызды арнайы құралмен кесіп аламыз, уақытты үнемдеу үшін. Ол үшін бізге айнек қажет. Айнектің үстіне паутинканы қоямыз. Айнекті қойған себебіміз, бізде тоқпен жұмыс жасайтын болғаннан кейін
Айнек бір-біріне тоқ өткізбейді. Астына темір пайдалануға болмайды. Матамызды оңынан паутинканың үстіне қоямыз. Және сызып алған сызбамызды матаның үстіне қойып, құрылғымен кесіп аламыз. Бүгін мен арнайы қошқар мүйіз оюды таңдап алдым. Себебі бұл үлкен ою жұмыс жасағанға өте ыңғайлы. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша оюды сызып алып, дәл осылай жұмыс жасауларыңызға болады. Қайшымен қиған кезде мата мен паутинкамызды арнайы инелермен бір-бірімен байланыстырып, іліп, сосын бірақ қайшымен қиып аламыз. Біз оюымызды сызып қиып болдық. Енді ақырында сыртқы матамызды аламыз. Енді біз оюымызды матаға қондыру үшін негізгі матамыздың өлшемін сызып аламыз. Басында айтқандай 40-та 40 етіп өлшемін қиып аламыз. Матамызды өлшеп қиып болдық. Бір бөлігіне оюымызды қант жағын, паутинка жағын матаға қаратып, дәл ортасына келтіріп қойып шығамыз. Дәл ортасына қойдық. Енді бетіне марлы қойып, бумен үтіктейміз. Бумен үтіктеген кезде жаңа паутинкамыз ыстықтан матамен матаны жабыстырады. Енді үтікпен үстінен бумен үтіктеп шығамыз. Үтікті сырғытпаймыз, үстінен ақырын ғана бір-бір бу беріп басып өтеміз. Енді оюымыздың шетін тігі машинасымен зигзаг тігіспен жүргізіп шығамыз. Неке біз оюымызды тігіп болдық. Енді жасырын сыдырмамызды тігіп аламыз. Ол үшін бізге осындай инелер қажет. Замогымыздың жүргізетін ілмегі сырт жағында тұру керек. Инемен ақырын шет-шеттерін түйреп аламыз. Сыдырмамыздың бір шетін тігіп шығамыз. Мінекей біз сыдырмамыздың бір шетін тігіп болдық. Енді екінші шетіне матамызды бір-біріне беттестіріп, сыдырмамыздың екінші бөлігін тігіп аламыз. Сыдырмамызды тігіп болдық. Мінекей көрермендер, енді жастығымыздың тісінің шеттерін жүргізіп шықса, дайын болып қалады. Мінекей құрметті көрермендер, қарапайым заттардан көзің жауын алатындай керемет нәрсе жасап шығардық. Сіздердің де қолдарыңыздан келеді деген сенімдемін. Құрметті көрермендер, көріп отырғандарыңыздай жастығымыз дайын болды. Көп уақыт алмайды, оған қоса қалтаңызға да ауырлық салмайды. Ең бастысы, үйіңізге ерекше сән беріп тұрады. Сонымен қатар, біз бүгін алғашқы медициналық көмек көрсету жолдарымен таныс болдық. Өмір болған соң әртүрлі жағдайлар кездеседі. Әрқашан сақ жүріп, біздің бүгінгі кеңестерімізді ескере жүрсеңіздер, өміріңіздің бір шама жеңілдеріне сенімдіміз. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аза болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.